Қарағандыда арт спорт бағдарламасы бойынша балаларға тегін спорт және өнер үйірмелерін ашқан кәсіпкерлер өздеріне тиесілі қаржыны ала алмай жүр. Жауапты басқарма төлемнің кешігін облыстың екіге бөлінуімен байланыстырып отыр. Яғни Ұлытау облысы мен Қарағанды облысының арасындағы ортақ бюджетті бөлу ұзаққа созылғандықтан қызметкерлерге 2 айдан астам ақша төленбеген. Тақырыпты әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы жалғастырсын. Арт спорт бағдарламасы аясында 300-ге жуық баланы спорттың бірнеше түріне жаттықтырып жүрген Айсұлу Жұмабекке мамыр айында ай сайынғы төлемнің 83% ғана түскен. Қалғаны мәслихат сессиясында қосымша қаржы сұралған, мақұлданған соң беріледі деп алайда. Міне, тамыз аяқталуға жақын, тиісті қаржы берілмеген. Дзюдо секциясы бар, шахмат секциясы бар, би және де жүгіру секциясы бар. Өзімде 6 тренер бар. Сол тренерлерге уже 2 ай мен жалақыларын төлей алмай отырмын. Налоговыйдын алдында канчама карыздарыбыз бар, пенсиялар уже кетип жатыр, кредит бар. Арт спорт негизинен чыгармачылык жана спорттук багытты камтыйт. Каржы башкармасынын акпаратына сайкес, быйыл спорт саласына 1 миллиард 662 миллион теңге бөлүнсө, чыгармачылыкка 927 миллион теңге карастырылган. Дал азыркы берешек 120 миллион теңгени еңсерген. Жалпылар бул маселе жакын арада чечимин табат деп отур. Биз Караганды облусу тарапынан тыйын тебенине дейин санап каржынын нактыладык. Энди Ұлытау облусу өз бюджетин нактылайт. Осы кезде дәлме-дәл сайкестик болмаса, казыначылык жүйөсү бардык жоспарды кабылдамай коёт. Сондуктан бул аса үлкен жоопкерчиликти кажет эткен жумуш. Бул жай бюджет нактылоо эмес, облустун экиге бөлүнүү. Сондуктан бул күрделүү шарууну келер аптанын соңуна дейин аяктайбыз деп жоспарлап отурмуз. Жыйынга мемлекеттик кирис департаменти менен экинчи деңгээлдик банк өкүлдөрү да чакыртылган. Акимдик бардык кызмет көрсөтүүчүлөр атынан ортак хат жазса, алардын салыктык төлөмү менен несени өтөө мерзими кейинге шегерилетин айтылды. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зулпухар, Караганды, корутунда жаңалыктар.